База жоқ. Шығарып аласыңдар, иә, әйтеуір шығарып аласыңдар. Бірақ иә. Күйіп кетті. Капец күйіп кеттік, ё-моё. Иә, бүгін Джеймс дейтін вообще айдаладағы осы жақта танысқанбыз. Джеймс деген бір жігіт екен. Теңіздің үнді мұхитының ортасына барып, басқа островқа барып, үнді мұхитының ортасына барып, басқа островқа барып, сол жақта кәдімгідей қалай баунтидің рекламасын түсіп кеткендей болдым, өзім бар ғой. Әдемі. Өте әдемі жерге бардық, иә. Ну чё, мен отырып мен де қарайып кеткенмін, кәдімгідей денем бәрі қарсай. Иә. Қып-қызыл болып кеткен. Вот, ну типа сондай. Сенде қанша адам отыр? 2007 жас. Все, бастай береміз, ә? Суть батла неде, короче. Мен камбэк алып отырып конкретно. Реванш. It's my revenge. Маған... Because I saying біздің қалай не деп қалай болады? Көп сөйлейді, в общем. Ой. По факту оттым ғой деші. По факту. По факту дұрыс сенікі. Просто менде де эго бар. Менде де эго бар.